Армысыздар, эфирде Жетісу облысының қорытынды жаңалықтары, студияда Мадина Мұратбекқызы, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Өңірде кәсіпкерлерді заңсыз тексеру жиілеп кетті. Осыған орай Талдықорған қалалық прокуратурасы 2021 жылы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғауға арналған мобильді топ құрған. Топтың міндеті мемлекеттік органдар тарапынан кәсіпкерлік субъектілерінің құқықтарын бұзу және бизнеске кедергі келтіру туралы өтініштер мен қоңырауларға жедел әрекет ету. Облыс орталығында жыл басынан 250-ден аса кәсіпкердің құқығы қорғалған. Оның 29-ы шағын бизнес субъектілері. Сонымен қатар алдын алу мақсатында азаматтар арнайы ілінген баннерлердегі QR-ды сканерлеу арқылы сайтта шағым қалдыра алады. Міндетті түрде фото, видео дәлелдері болуы тиіс. Прокуратура мен кәсіпкерлер палатасының мамандары жарты сағаттың ішінде кері байланысқа шығады. Расталған жағдайда бірден мобильді топ іске кіріседі. Сондықтан орган өкілдері заңсыз тексеру болған жағдайда 8-72-82-24-81-75, 8-775-06-10-30 сенім телефонына немесе Талдықорғандағы Абылайхан көшесі 160-164 мекен жайына келіп, арыздануға болатынын жеткізді. Құрметті Талдықорған қаласының тұрғындары және қонақтары, қазіргі таңда қала прокуратурасы мен кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау мақсатында мобильді топ жұмысын жалғастыруда. 2023 жылдың өткен уақыт аралығында 256 кәсіпкердің құқықтары қорғалды. Егер де кәсіпкерлер сіздердің құқықтарыңыз бұзылған жағдайда, құзырлы органдардан заңсыз тексерулер жүргізген жағдайда қала прокуратурасына келіп, тікелей арыз шағымдарыңызды қалдыруға құқылы екендеріңізді түсіндіреміз. Сыбайлас жемқорлыққа жол жоқ салдарын түсіндіру мақсатында Талдықорған қаласында Жетісу Энерготрейд және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі бірлесіп ауқымды акция бастады. Аясында тұрғындарға ескерту жұмыстары жүргізілді. Ай сайын таратылатын коммуналдық түбіртектеріне сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің сенім телефондары жазылған. Қазір Өтенай ауылдық округінде 1,5 абонент қажетті ақпарат алды. Бұл акция облыс көлемінде жалғасатын болады. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу шараларын жүргізу мақсатында кен ауқымды акция іске қосылды. Біздің облыс азаматтарына сыбайлас жемқорлық көріністеріне тап болған жағдайда іс-қимыл тәртібін түсіндіру болып табылады. Облыс аумағында таратылатын болады. Оның барысында абоненттердің коммуналдық квитанцияларында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл алгоритмі бар ақпаратты сыртқы жағында орналастыратын болады. Бүкіл Қазақстан бойынша әлеуметтік желілерде жаңағы сыбайлас жемқорлықтың алдын мақсатын жұмыстар жүргізіліп жатыр. Соған да біз өз үлесімізді қосу мақсатында жаңағы Талдықорған қаласының Өтенай ауылынан 1,5 абонентке өзіміздің ескертуімізді бастадық. Алдағы уақытта бас қаланың басқа аумақтарында да жалғасын табады деген үміттеміз. Үйі бардың күйі бар. Панфилов ауданында бірлік күнінде 4 отбасы жаңа баспанаға қоныстанды. Шаңырақ алып шаттанғандардың дені көп балалы отбасылар. Жаңа пәтердің кілтін тұрғындарға аудан әкімі Марат Сағымбек табыстады. Әр үйдің құны 8 миллион теңге. Одан бөлек демеушілер 500 мың теңгеге қажетті техника мен ішкі жабдықтарын сыйға тартты. Қазіргі таңда аймақта 60 пәтерлі 4 тұрғын үйдің құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Жылдың соңында қолданысқа берілмек. Сондай-ақ 60 пәтерлі 10 үйдің жобалық металық және инженерлік коммуникациялар желісіне қаржы бөлініп, құжаттар әзірленуде. Жалпы Панфилов ауданында 4500-ден астам тұрғын баспана кезегінде тұр. Мен өзім жалғыз астанамын, 6 балам бар, 3 ұлым, 3 қызым. 6 жылдан бері жалдамалы пәтерде өмір сүріп келдік, үйлі болдық. Осы бізге үйді алып берген Асқарға және де осы қорға бәріне алғысым шексіз, бәріне рахмет айтамын. Биыл ұлы жеңіске 78 жыл. Осыған орай өңірде мерекені атап өту басталып кетті. Алдымен облыстың барлық аудан қалаларындағы даңқ обелескілеріне жөндеу, көгалдандыру жұмыстары жүргізілді. Білім беру мекемелерінде тәрбие сағаттары өткізіліп жатыр. Бұл туралы бүгін бақ өкілдерімен кездескен облыстық ардагерлер ұйымының төрағасы айтты. Өз сөзінде Ермек Келемсейіт бүгінде облыста 87 мыңнан аса зейнеткер, оның 8-і соғыс ардагері екенін жеткізді. Бүгінде олардың барлығына қамқорлық көрсетіліп, мемлекет
мемлекет башысының тапсырмасына сай ақшалай сыйлық. Және жыл басынан бергі коммуналдық қызметтер үшін әрбіріне 250 мың тенге берілді. Сондай ақ майдан даласынан мүгедек болып қайтқандардың қажеттілігіне қарай есту аппараттары, протездік, ортопедиялық құралдар берілген. Ал 9 мамыр күні облыс бойынша қаза тапқан жауынгерлерді еске алуға арналған шаралар өткізіледі. Даңқ обелискілеріне гүл шоқтары қойылып, салтанатты жиындар өткізіледі. Бұл енді бір үлкен бір эпоханың бір кезеңінің куәгерлері ғой. 26 жылғы туған адамдардың барлығы жаңағы әскерге шақырылып, соғысқа қатынасты. Ең жасы бұлардың қазір 97-те, 98-те. Одан жас жоқ. Алды 100-ден асып отырса ақсақалдарымыз. Сондықтан бұл кісілерге мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың да шешімімен әрбір осы қатысқан адамдарға 1,5 миллионнан теңге ақша. Ол жергілікті бюджеттен бөлініп, қазір ол ардагерлердің өзі шотына барып түсті. Ер есімі ел есінде. Күні кеше облыс орталығында философия ғылымдарының докторы Аманжол Қасабекке ескерткіш тақта ашылды. Рухани шараға қалалық ардагерлер кеңесі ұйытқы болды. Аясында Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу университетіндегі профессордың 80 жылдығына арналған ғылыми практикалық конференция өтті. Аманжол Қасабек 1943 жылы Кербұлақ ауданында дүниеге келді. Қызметі қарапайым ұстаздықтан басталып, басшы лауазымына дейін көтерілген. Саналы ғұмырын ғылымға арналған академиктің қоржынында 200-ге жуық кітап бар. Аманжол Қасабек өз ісінің білікті маманы, елі мен жерін сүйген нағыз патриот болған деп көзін көргендер. Сондықтан кәсіби кадр есімін ел есінде қалдыру мақсатында қалалық ардагерлер кеңесінің мұрындық болуымен ескерткіш тақта ашылды. Өте зор еңбегі бар ағамыз Аманжол Қасабек деген ағамыз болған. Ол кісі жай мұғалымнан жаңағы институттың ректорына дейін көтерілген азамат. Көптеген еңбектері бар. Ол тек қана бізде емес. Мына шет мемлекеттердің өзінің жаңағы неше түрлі академияларының мүшесі болып, жаңағы почетный президент дейді. Сондай лауазымдарға жеткен. Үлкен еңбегіне көптеген марапаттарға ие болған. Аманжол Қасабекұлы әке деген абыройлы атқа лайық болған азамат. Жары Күлбан Алекеновамен бірге бір ұл үш қыз тәрбиеледі. Бүгінде әрқайсысы әр салада білікті маман иесі. Құдай қосқан жары ерін үлкен мақтанышпен еске алды. Ұл отбасында бір ұл үш қызымыз бар, немерелер, шөберелер бәріне қамқор болып, бәрі үлкен қызметте, жақсы сондай әке, жақсы ата. Сондай биікке шығарған балаларды жоғары оқу орындарында, жоғары қызметтерде өте жақсы жар әке. Ерен еңбек ескеріледі. Профессордың еңбек еткен білім ордасында 80 жылдығына арналған жиын өтті. Тағылымды шараға шетел және еліміздің іргелі оқу орындарының ғалымдары мен оқытушылары, ғалымның шәкірттері, қоғам қайраткерлері мен зиялы қауым өкілдері шақырылды. Олар Аманжол Қасабекұлының адамгершілік қасиетіне, кісілік келбетіне ерекше тоқталып, ыстық естеліктерімен бөлісті. Аманжол Қасабекұлы еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін осы тек қана қоғам ғана емес, дағдарысқа түскен осы гуманитарлық ғылымның жаңа парадигмасын қалыптастырып, жаңа жолға салып, оның даму бағыттарын анықтап, тезге салған үлкен ғалым, жалпы қазақ философиясы ғылымының құлабызы десек болады. Камила Тыныштай, Қайрат Қастырханов, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. АКШ қаржы министрлігі 1 маусымға дейін мемлекеттік қарызға қызмет көрсете алмауы мүмкін. Егер заң шығарушылар осы мерзімге дейін мемлекеттік қарыздың шегін көтермесе, немесе оның қолданылуын тоқтатпаса, дефолтқа ұшырайды. АКШ қаржы министрлігінің басшысы Джанет Йеллен дефолтқа ұшырау қаупі барын жеткізді. Ол 31 триллион доллардан асатын үкіметтің қарыз алу лимиті туралы мүмкіндігінше тезірек шешім қабылдап, АКШ-тың толық сенімі мен несиелік қабілетін қорғауға шақырды. Сонымен қатар ел қазынасының қашан таусылатынын дәл болжау мүмкін емес екенін айтты. Еллен мәлімдемесінен кейін АКШ президенті Джо Байден Сенат пен республикалық және демократиялық көшбасшыларды Ақ үйге кездесуге шақырды.
Еуро аймақтағы инфляция 7%-ға жетті. Сәуір айының қорытындысы бойынша Евростат осындай мәлімет жариялады. Өсім негізінен азық-түлікке байланысты болды. Ал сәуір айында энергия ресурстарының құны 2,5%-ға қымбаттады. Еуро аймақ елдерінің арасында Литва, Латвия, Эстония және Словакия басқаларға қарағанда қатты зардап шекті. Мысалы, Эстонияда инфляция 15%-ға жетті. Люксембургте бағаның өсуі 3%-дан аз, ал Бельгияда 3%-дан сәл жоғары болды. Түркияда сайлау науқаны қарқын алуда. Президент пен парламент сайлауы 14 мамырға жоспарланған. Сарапшылардың айтуынша, басты жекпе-жекте мемлекет басшысы Режеп Тайып Ердоған мен Халық Альянсы оппозициялық блогының жетекшісі Кемал Кылычдароглы бас қосады. Кейбір зерттеулердің нәтижесі бойынша Кылычдароглының жеңіске жету мүмкіндігі жоғары. Топтаманы ғаламтор ақпараттар негізінде дайындаған Мадина Мұратбекқызы, Жетісу телеарнасы. Биыл медициналық терминдерді біріздендіруге басымдық беріледі. Оның ішінде денсаулық сақтау саласында қазақ тілінің қолдану аясын кеңейту көзделеді. Бұл туралы Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі мемлекеттік тілді дамыту басқармасының басшысы Айжан Алданғарова республикалық ғылыми-практикалық конференцияда мәлімдеді. Игі бастама Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің тіл саясатын қолдану және кеңейтуге арналған 2023-2025 жылдарға бекіткен шаралар аясында жүзеге асады. Мамандар ақпарынша, бүгінде баспадан жаңа шыққан кітаптарда қателер жиі кездеседі. Сондай-ақ, медициналық ұйымдарда құжаттар мемлекеттік тілде дұрыс рәсімделмейді. Жиынға қатысушылар алдымен бұл жұмыстарды өздерінен бастау керектігін айтады. Мәселен, қарапайым оператор қызметінен бастап, дәрігерден алатын анықтамаға дейін мемлекеттік тілде толтырылуы қажет. Сондықтан алдағы уақытта тәжірибе алмасу семинарлары мен практикалық кездесулерді жиі өткізу жоспарланды. Басқосуда бір топ сала қызметкерлері Жетісу облысы әкімі орынбасарының облыстық тілдерді дамыту және облыстық денсаулық сақтау басқармасының алғыс хаттарымен марапатталды. Біздің бағдарлама шеңберінде мемлекеттік тілдің қолданылу аясын кеңейту, ең басты мақсат медициналық терминология, медициналық терминологияны біріздендіру, медициналық терминологиялардың жаңашылдығы, медициналық терминологияның өңірлермен орталық аппаратта бірізді қолданылуы. Осы мемлекеттің саясатында, оның ішінде медицина саласындағы мемлекеттің саясатының жүргізілу деңгейі қаншалықты жүріп жатқанын талқылау, ондағы медицина саласындағы терминдердің қаншалықты дұрыс бұрыстығын нақтылау, анықтау, ол терминдердің бүгінгі күнге қанша пайызы қазір қолданыста жүргендігі туралы арнайы ғалымдармен пікір алмастық. Жалпы конференциямыз өз деңгейінде ойлаған мақсатымызды өтті деген ойдамыз. Бүгін Талдықорғанда архив 2025 бағдарламасы аясында өңірлік оқу семинары өтті. Жиынға ұлттық архив қызметкерлері, облыстық мәдениет, басқарма басшылары мен мемлекеттік қызметкерлер қатысты. Шарада бірыңғай электрондық архив және архивсі саласындағы заңнама мен өзгерістер тақырыбы талқыланды. Дәстүрлі дөңгелек үстел биыл екінші рет ұйымдастырылды. Жиын соңында қатысушыларға арнайы сертификаттар табысталды. Айта кетейік, облыстық архив мекемелерінде жалпы 2718 қор, 700 мыңнан аса сақтау ісі бар. Ал биылғы жылы солардың қатарына 10 қор мен 2000-ға жуық құнды құжаттар қабылданған. Семинардың мақсаты архив ісі саласындағы мемлекеттік қызмет көрсету. Оның ішінде мемлекеттік архивтерді сақталып тұрған архивтік құжаттар негізінде халықтың әлеуметтік құқықтық мүддесін қорғау үшін архивтік анықтамаларды беру, оларды дұрыс рәсімдеу, әкімшілік кодекске сәйкес олардың сұранысын қанағаттандыру болады. Осыған байланысты Алматы және Жетісу облысының мемлекеттік архив қызметкерлерінің біліктілік арттыру семинары өткізіп жатыр. Үздік бастауыш сынып мұғалімі 2023 Талдықорғандағы нөмірі 27-ші орта мектеп гимназиясында байқау өтті. Аясында 7 ұстаз білім беру әдісі бойынша бақ сынады. Нәтижесінде 32 жылдық еңбек өтілі бар педагог зерттеуші мұғалім Жайнагүл Жақсылықова жеңімпаз атанды. Енді қалалық байқауда мектеп намысын қорғайтын болады. Айта кетейік, нөмірі 27-ші орта мектеп гимназиясында 31 ұстаз бар. Оның 9-ы сарапшы, 10-ы зерттеуші. Оқытушылардың біліктілігін арттыру мақсатында
қаласындағы мұндай шаралар мектепте жыл сайын ұйымдастырылып тұрады. Қазір білім ордасында 1617 оқушы білім алады. Біз бастауыш сынып ұстаздары ең бірінші ол білімнің бесігі осынан басталады, қандай білім алады, қандай тәрбие алады дегендей. Осындай шараларға көп көңіл әкімшілік бөледі. Осындай конкурсқа дайындықта қалыққа мектептің ішінде әрдайым біз жыл сайын осындай конкурстарды өткіземіз. Мақтанатын ұстаздарымыз көп. Ол ұстаздарымыз қалалық, облыстық, республикалық конкурстарда қатысып, жүлделі орындар алып жатыр. Алакөл ауданы Көлбай ауылында волейбол мен үстел теннистен аймақтық жарыс өтті. Оған Жетісу өңірінен 20-дан аса команда қатысты. Шара спорт ардагерлерін еске алуға арналып отыр. Көлбай ауылында волейбол бәсекесі биылда ұйымдастырылып, дәстүрінен жаңылған жоқ. Бұл жарыста көптеген жастар күні бұрын дайындалып, жақсы бабымен келеді. Жетісу өңірдің аудан қалаларынан 22 команда жиналған. Турнир Көлбай ауылының 5 бірдей спорт ардагерін еске алуға арналып отыр. Олар елді мекен жастарын спортқа тәрбиелеп, саламатты өмір салтын қалыптастыруға үлкен үлес қосқан. Мақсат алдыңғы толқын ағалардың еңбегін жас ұрпаққа өнеге үлгі ету. Бізде енді волейбол жақсы дамыған себебі біріншіден сол бұрынғы Ақтөбеде 50 жыл бұрын жүлде алған ағаларымыздың ізін жалғайтын жас ұрпақтар жақсы жолмен өсіп-өніп келе жатыр. Оның ортасын жалғап атқан, жаңа тәрбиелеп атқан ағалар, жол көрсететін ұстаздар дене тәрбиесінің және де мына волейбол бір жақсы дамығаны, бізде 5 көше, әр мерекеде 5 көшеден 5 команда шығып үлкен жарыс өткізеді әр мереке сайын. Бұл ауылдың жас волейболшылары жуырда Астанада мектеп лигасы аясында өткен республикалық жарыста 5-ші орыннан көрінді. Сол турнирде команда капитаны Адай Асылхан үздік ойыншы атанды. Қыздар болса облыстық бәсекеде қола медальді жеңіп алды. Айта кетейік, Адай отбасымен спортшы, әкесімен аға қарындастары волейболшылар. Сол үлкен ұлым спорт шебері осы волейбол түрінен. Кіші ұлым анаугүні Астанаға барып сол спорт шеберіне үміткер болып келді. Жалпы осы ауылдың балалары үздік бесіктен көрініп, соған өзіміз риза болып. Бұл спорт түрі осы елді мекенде жақсы дамыған. Тіпті 1971 жылы Көлбайлықтар Ақтөбеде өткен ауыл жастары арасындағы республикалық спартакиада ойындарында чемпион атанған еді. Қазірде олардың лайықты ізбасарлары жетерлік. Жас спортшылар ағаларының салып берген сара жолын оңай тауып келеді. Мысалы, осы ауылдан волейбол бойынша 10-нан аса спорт шеберлерімен үміткерлер шықты. Қазір көпшілігі еліміздің кәсіпқой клубтарында ойнайды. Енді бірі бапкер болып шәкірт тәрбиелеп жатыр. Солардың бірі Бексұлтан Қабылбеков. Қазір ол Өскеменнің Алтай жастар командасында өнер көрсетеді. Еліміздің құрама командасының мүшесі. Осылай ауылымның да атақ абыройын қорғауға үстіп келіп, өзімнің де жаттығуымды шынықтырып, бұл жарыстар жайғана жарыс емес, бұл жерден көп тәжірибе жинауға болады. Өйткені біз өзіміздің жарыстарда күніне бір ойын ғана ойнаймыз. А бұл жерде күніне 7-8 ойыннан. Өзіңнің физически жағдайыңды дұрыстауға болады. Моральный, психологический жағынан өзіңді шынықтыруға болады. Айта кетейік, спорт ардагерлерін еске алу турнирінде үстел теннисінен де жарыс өтті. Ол бәсекеде 78 жастағы Бағдат Шатырбаев топ жарды. Спорт шеберіне үміткер Бағдат аға әлі де бабында екендігін осылайша дәлелдей білді. Енді денсаулықтың арқасында бұл да бір кішкене салауатты өмір салтының бір несі ғой, бір жағы ғой. Өзім үшін ойнаймын, бір әгі жүлде алу үшін сол жанталаспаймын, өзім үшін кішкене тер шығарып спорттың бір түрі ғой, бұл да бір керемет түрі. Бұдан да кәдімгідей футбол ойнаған сияқты шаршақ боласың. Осылай артында шәкірттерім де бар. Волейбол бәсекесі тартысты әрі қызықты өтті. Спорттық шара түнмен жүріп, таң атқанда өз мәресіне жетті. 22 команда 2 топқа бөлінген. Нәтижесінде алдын ала кездесулерінде қарсыластарын түгел жеңген Көлбай құрамасы мен Жайпақ ауылының ұжымдары финалда жолықты. Бұл додада алаң қожайындарының жолы болып турнир чемпионы атанды. Осылайша кубокпен қоса медаль және 500 000 теңгенің сертификатын иеленді. Қола жүлде Сарқан ауданының командасына бұйырды. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай, Жетісу арнасы қосулы болсын.